армысыздар, ардақты ағайын, Қазақстан ұлттық арнасында көкпардан мемлекет және қоғам қайраткері Асанбай Асқаров атындағы халықаралық турнир Шымкент қаласы құлагер атшабары. Құрметті көрермендер, бүгін сіздер халықаралық турнирдің соңғы кездесуі финалдық ойынды тамашалайтын боласыздар. Микрофон алдында Нұрсұлтан Құдайбергенұлы. Өздеріңізге мәлім, халықаралық турнир басталғалы бері Қырғызстан Республикасының қос бірдей үздік командасы алға шыққан болатын. Мінекі қазір сол Қожамқұл көкпар командасы мен Қабылан көкпар командасы алдарыңызда. Қабылан көкпар командасы мына топта өнер көрсетеді. Тілек Орманбетов, Сырғақ Ноғаев, Айбек Шолпанқұлов, Тимур Молдақұлов, Елдияр Тұрғынбеков, Жоқи Оразбаев, Бақтияр Талайбекұлы, Жашан Қайырбеков, Алтынбек Жанабекұлы, Ұрмат Мұсаев, Белек Мақаев, Сейтбек Әлсейітов. Команда жетекшісі Марат Сырдыбаев, команда жаттықтырушысы Азиз Оралиев. Ал Қожамқұл көкпар командасы мына топты өнер көрсетеді. Аман Бөкенбаев, Мелис Құбалиев, Нұрбек Жақпеков, Тілек Әсембаев, Рустам Тыналиев, Фархат Бишекеев, Байш Ниязов, Қияз Ниязов, Манас Ниязов, Ақпар Иманбеков, Рамзат Бөкенбаев. Команда жетекшісі Амырғожа Бөкенбаев, команда жаттықтырушысы Үндісбек Бөкенбаев. Ал бүгінгі ойынның төрешісі Жамалбек Тұратбеков, қапталдағы төрешілер Дәулетқазы Құлжатаев, Ерлан Үсіпов, Сейдулла Жәлелев. Сонымен қатар, бүгін біздің студиямызда көкпардан мемлекеттік жаттықтырушысы, Қазақстан Республикасына еңбегі сіңген спорт қайраткері Рамазан Сәттібаев. Аға, студиямызға қош келдіңіз. Рахмет. Рамазан аға, мінекей, қос бірдей Қырғыз Республикасының командасы финалға жолдама алды. Енді біздің қазақ жігіттерінің осы ойында намысы қайда қалды? Енді өзіміздің оңтүстік Қазақстан облысында өтіп, біздің жігіттер финалға жолдама алмады. Енді бұл жерде дайындықтың әлсіз болғаны ма? Мен енді бұл спорттық көзқараспен айтатын болсам, әрине бұл жерде біздің спорттық бәсекелестігімізден гөрі осы жерде қонақжайлылығымыз басым болған сияқты. Бұл халықаралық турнир осы біздің Қазақстан Республикасында ғана жалғыз осы Асанбай Асқаров ағамыздың турнирі. Сондықтан жылда осы турнир ғана біздің басымызды қосатын. Сондықтан мінекей осы жалауын көтерген бірнеше жылдан бергі турнирда осы ылғи қазақстандық командалар бірінші, екінші, үшінші орын иемденіп деген биылғы жылы осы бір айы оңынан туып, тағы да бір Алланың бір ерекше мейірімі түсіп, мына жерде осы Қырғыздың екі командасы осы ақтық кездесуге шығып тұр. Оған өзіміз де шексіз қуаныштымыз. Тамаша, қазір Қабылан көкпар командасы мен Қожамқұл көкпар командасының арасындағы шабандоздарын текетіресін көріп отырмыз. Ақпар Иманбеков шығып отыр. Бұл жерде Қожамқұл көкпар командасына атан, сонымен қатар Ұрмат Мұсаев. Ұрмат Мұсаев БТР атты тұлпары мен осы турнирдің ең үздік тұлпарларын бір деп айтсақ па, артық айтпағандығымыз болар. Рамазан аға, ойын басталғалы бері егесінің салымды болуына мүмкіндік жасап жүр. БТР деген ат тек қана осы командалық көкпарда осы жекпе-жекке ғана арналған ат. Қалған уақытта мінекей жерден алып, шеңберден шығарып өзінің қарсыласына бергеннен кейін өзінің жұмысын аяқтап, бұл жаңағы жерде ойынның сыртынан күтіп тұрады. Тек қана жекпе-жекке жаралған ат. Бұны көресіздер БТР-дің өнерін міне. Мінекей қазір Ұрмат Мұсаев қазандықтың тура жанына жақындады. Командалық әріптес тұлпарын тізгіннен тартып, жеке дара сорылып шығуына көмегін тигізді. Тамаша, Ұрмат Мұсаев алғашқы салымға қол жеткізді. Ойынның үшінші минуты болатын. Ұрмат Мұсаев мінекей 1985 жылы туған, тұлпары БТР, Қырғыз Республикасы Ыстықкөл облысының тумасы, көкпардан Қырғыз елінде спорт шебері атағын иеленген шабандоз екен аға. Иә, бұл Ұрмат Мұсаевтар өте бір бүгінгі таңда жақсы шебер ойыншылары. Қырғыздың құрама командасының ойыншысы, осы жекпе-жектің қас шебері. Тамаша, Ұрмат Мұсаев алғаш салымға қол жеткізді.
күш шеңберге серке тасталынды. Шабандоздардың барлығы қазір 1 минуттың ішінде күш шеңберде жатқан серкені көтеріп алып кетуі тиіс. Мінекей, бірінші орынға талас. Қос бірдей қырғыз елінің шабандоздары ұмтылыс жасап жатыр. Қожамқұл Көкпар командасының шабандозы бірінші болып серкені көтеріп алды. Көтеріп тағымына дұрыстап басып алуына Қабылан Көкпар командасының шабандоздары мүмкіндік жасамады. Бұл жерде Жоқи Оразбаев қазір қарсыластарын ойын алаңы сыртына ығыстырып шығарып жіберу айла тәсілін дұрыс орындай білді. Ортада жекпе-жек сайысы. Рустам Тыналиев шығып отыр Қожамқұл Көкпар командасынан. Ал Тілек Орманбетов Қабылан Көкпар командасының атынан шықты. Бұл жерде енді тұлпарлардың ойыны сәл-сәл басқашалау сияқты. Рамазан аға. Иә, мен де соны айтқым келеді. Байқайсыз ба? Кешегі біздің қазақстандық командалардың ойынына қарағанда, бүгінгі мына ойын боксшылардың көкпар аттары біздікіне қарағанда мына осы байғаттарына қарай кішкене жақын келеді. Ұшқырлау. Ұшқырлау. Жаңағы сонан атты мынау ойнату әдістерін көрдіңіз ба? Аттар сол тоқтап біз сияқты жаңағы өте бір қара күшпенен апарып тақымға басып құрап пышақ жасап сондай апару емес. Бұл жерде мінекей тақымға тиді, зырқырап жаңағы жерде атты ойнатып сондай шабуылдың өзін бір керемет көріністі жасайтындарына осы қырғыз командасынан үйрену керек. Ол жағына әрине айтуға ұялмау керек. Оның бәрін өзіміздің кемшілігімізді түсіну керек. Тамаша. Мінекей қазір алғашқы жекпе-жек сайысында шабандоздар бір-біріне мүмкіндік бермеді, көтеріп ала алмады. Сонымен қатар енді ойынға қайта жекпе-жек сайысына басқа шабандоздар араласты. Бұл жерде сол Қабылан Көкпар командасын алға сүйреп жүрген Нұрмат Мұсаев қазір жекпе-жек сайысында серкені бірінші болып көтерген болатын. Серкені көтер, тақымына басып алды, бірақ ойын алаңы сыртына шығып кетті. Рамазан аға, ортада қайта жекпе-жек сайысы. Мінекей, Пархат Бейшекеев пен Жан Қайырбеков қазір шеберліктерін байқатып жатыр. Бұл жерде жекпе-жек ойынында міне көріп отырсыздар, екі бірдей тең ойыншылар жаңағы жерде алылмаған күнде жаңағы ұрмат қайтсе де алады деген бұл жерде тактика еді. Бірақ мінекей өзі 8-ші нөмірдегі біздің Қабылан Көкпар командасының Жан Қайырбеков алып қойғанын көріп отырсыз. Бұл Жан да мінекей шебер ойыншы. Қырғыздың командасының ішінде осал ойыншылар жоқ. Бұл кісілердің мінекей осы жыл 12 айда бір тоқтамай айналысатын төл спорттарының бірі осы көкпар спорты. Бар, жыл 12 ай көкпар тартады дейсіз. Жыл 12 айда тоқтамай ойнайтын спорттарының бірі осы. Мінекей қазір сол Жышан Қайырбеков қазір шабуылға шықты. Тұлпарын басын тоқтатып қазір бір мәрте бауырын жазып қайта шабуылға шықты. Қазір қазандықтың жанына жақындаған болатын, бірақ қарсыластарын қорғаушылары көбейіп кетті десе де Жышанның астындағы ракета міне көрдіңіз ба? Қандай өзінің ыңғайына мінекей қандай бұлтарыстар. Тамаша. Жышан Қайырбеков ракета атты тұлпарымен келесі салымға қол жеткізді. Ойынның 7-ші минутында. Тамаша. 1982 жылы туған жас шабандоз. Қабылан Көкпар командасы негізі осы Қырғыз Республикасының Құткөл облысынан құрама командасы құралған. Биылғы ел чемпиондары. Сол елдің чемпиондары биылғы мінекей. Тамаша. Ракетаны тағараншында қазандықтың тура жанына жақындаған кезінде тұлпарын басын бос көйіп беріп жіберсе де тоқтай қалып егесін серкені тастауына мүмкіндік жасады. Бұл бардында ақылдылық ғой аға. Әбден машықтанған аттың да мінекей осы ойынға машықтанып ессі екеуінің ортасындағы түсіністік дайындықтың осылай жаңағы нәтижелерін шығып жатыр мінекей. Табаша. Кіші бірге серке тасталды. Бірінші болып тағы да сол Қабылан Көкпар командасының шабандоздары көтеріп алды. Бұл жерде енді тамаша. Жоқи Оразбаев. Рамазан аға, қандай тамаша. Арасына бір минут салып мінекей есепті еселеді Жоқи Оразбаев. Пеле атты тұлпарменен. 1986 жылы туған Қырғызстан Республикасында осы көкпардан спорт шебер атағын иеленген шабандоз ойынның 8-ші минутында салым салып тағы.
ойынның 8-ші минутта 3-ші салым салынды. Әрине, бұл қырғыз командасына бұндай салымдар таңсық емес. Көріп отырсыздар аттардың барлығын, қандай ұшқыр аттар мінекей. Осы бәйгеге жаралған аттардай жаратылған жаңағы жал құйрығын сүзіп, құйрығын тіпті түйіп, кейбіреуі тіпті осы ойынның өзінде кедері келтірмеу үшін ғой оларға. Иә. Мынау көбінесе бұндай аттардың жал құйрығын осы сүзіп түйіп тарау деген мынау қазір пола ойындарында кездеседі. Өзіңіз жақсы білесіз мені. Тамаша, Қабылан Көкпар командасының табандозы Сейітбек Әлсейітов қазір Серкені көтеріп, ортадағы шемберге тастады. Серке ойналған сыртынан шығып кеткен болатын. Ортадағы әжек-бежек сайысы. Қияз Ниязов мінекей. Ермат Мұсаевпен шықты. Қозам құлдықтарда мінекей осы аянып қалып атқан жоқ, бірақ қанжетқан мен біздің Қабылан командасы әзірге көш бастап тұраға. Осы турнирдің чемпиондары атанып қалуы да ғажап емес, себебі ойын өрнегінен байқап қарасаңыз. Әрине. Екеуі де бұлар да қырғыз жерінде осы ойындарын жалғастырып жүрген ойыншылар. Міне көріп атсыздар. БТР-дің, міне тағы да БТР екенін көрсетіп атыр. Егесін Серкені дұрыстап тақымына басып алуына мүмкіндігін жасады. Ермат Мұсаев қазір шабуылға шықты командалға әріптесі. Қандай ойындар, мына жерде ойын ережесі бұзылып атыр, бірақ төрешінің мінекей сықырғы көрінбейді. Қандай соққылар жаңағындай шауып келіп соғу деген біздің командада Қазақстанның ойыншыларында ондай көрінбейді. Өрескелдік ойын жоқ. Мына жерде мінекей төрешінің сықырғы болу керек еді, бірақ жаққа өте қатты соққы болды, бірақ адам аман ол жерде. Түсінікті. Қазір мінекей сол Үрмет Мұсаев әлде болса Серкені тақымына басып алған, тақымын тастай екендігін анық байқауға болады Рамазан аға. Ешкімге Серкені бермей жатыр. Оң жағынан келсе де, сол жағынан келсе де әлде болса бермей мінекей сол. Үрмет Мұсаев дегеніне жетті аға. Атынан құлап түссе де Серкені тастады. Үрмет Мұсаев БТР-дан түсіп қалса да Серкені қазандыққа түсірді. Бұл деген мінекей керемет тағы көріністер. Бұл салым есепке алындағы атынан құлап түссе де бұл қазандықтың тура ортасына Серкені тастай білді. Ермат Мұсаев 1985 жылы туған, Көкпар БТР Қырғыз Республикасы Ыстықкөл облысының тумасы. Көкпардан Қырғыз елінде спорт шебер атағын иеленген шабандоз ойынның 12-ші минутында келесі салымға қол жеткізді. Қандай асқан шеберлік. Серке шемберге тасталынды. Шабандоздар қазір 1 минуттың ішінде көтеріп алып кетуі тиіс. Бұл жолы мінекей тағы да сол Қабылан Көкпар командасының шабандозы Алтынбек Жанбекұлы аға. Алтынбек Жанбекұлы торы атты тұлпарымен қазір Серкені көтеріп, екі қолдап көтеріп алдына өңгеріп алды қазір. Бірақ шабуылы нәтижесіз болды. Шабуылдың жүз ойын алаң сыртына шығып кетті. Мінекей кіші шеңберде, орталық шеңберден төреші жекпе-жекті бастап жатыр. Тағы да Ермат Мұсаев. Мінекей Қожамқұл командасының ойыншысы Фархат Бишекеевпен. Фархат Бишекеев бірінші болып Серкені басып алды. Міне Қожамқұл командасы тағы да Серкені алдына алып, қарсыласының қазандығын бетке алып келе жатыр. Бұл жерден сол Рустам Тыналиев қазір Серкені көтерген болатын. Әттеген-ай! Болмады. Қараш айтқанда болды. Бұл жерде енді тұлпарының қарқыны қатты болды. Бұл қарқыны менен жаңағы қазандықты көздеген жаңағы нысана дөп келмеді. Серкенің салмағы үшеуі бір-біріне дөп келіп жаңағы нысанаға лақтырылған күш жаңағы жылдамдық сәйкес келгенде қара Серке қара терге түсіп қазандықты жататын еді. Түсінікті. Мінекей қазір Қожамқұл Көкпар командасының шабандоздары қайта Серген тақымына басып алды. Бұл жерде ойынға араласқан команданың белді шабандоздарының бірі нөмір 3-ші шабандоз Нұрбек Жақыпбеков аға. Нұрбек Жақыпбеков палуан, мінекей өте бір жылдам палуандардың бірі, шалт қимылдап тез өзі шабуыл ұйымдастыратын палуан, және паспен де жақсы ойнай алатын палуан бұл. Бұл жерден де шабандоздардың да шеберлігі үлкен қажет, себебі қорғаушылардың қызметі
Бұл жерде Қожамқұл Көкпар командасына керек болып тұр. Рустам Тыналиев сияқты шабуылшылар қазір осы жерге араласып, Сергейді ала кететін болса, есепті өз командаларына пайсылауы толық мүмкіндіктері бар медаға. Бірақ Серке ойналан сырына шығып кетті, ортада қайта жекпе-жек сайысы. Фархат Бишекеев шығып отыр Қожамқұл Көкпар командасынан. Ермат Мұсаев әлде болса өзінің тың екендігін байқатып отыр. Әлі өзі шығып жатыр жекпе-жек сайысына. Бұл ойынның соңғы секундына шейін бұл командадағы палуандар ойынның өзін саябырсымайды. Неге десеңіздер, осыған өздері анықталып қойылған жаңағы. Мінекей қазір сол Қожамқұл Көкпар командасын шабандозы Фархат Бишекеев Серкені көтеріп алды. Сол тақымына басты. Командалық әріптестерін көмегін күтіп жүр. Мінекей қазір бұл жерде Рустам Тыналиев та қазір Фархаттың Серкені алып көтертіп жіберіп өзі тастауына әрекет етіп жатыр. Қалай қылар екен? Мінекей тура қазандықтың жанына жақындап қалған. Командалас әріптесіне мінекей ұзатты Серкені. Бұл жерде енді шабандоздар ширақтан ту керек. Тамаша мінекей қазір. Қиязып менен Қожамқұл Көкпар командасын шабандоздары бұл жерде Қияз Ниязым осы Фархат Бишекеевтің жаңа Рустам Тыналиевке Серкені көтерткізген болатын, бірақ Фархат Бишекеев өз іс-қимылын дұрыс атқара білді бұл жерде. Командалық ойын болғандықтан бір-біріне үлкен көмектері қажет аға. Мінекей қандай. Бұл Қырғызстан командасының бір керемет жаңағы шеберлігі қазандықтың астына келіп жақындап қалғанда мінекей Серкені тастап үлгеріп жатады. Біздің Қазақстан командасы сияқты көп сондай ауыр бір күшпен әкеп ойланып тұрмайды. Осындай жағы өте бір жақсы тиімді қимылдары бар. Тамаша, кішенберге тасталған Серкені шабандоздар бір минуттың ішінде көтеріп алып кетуі тиіс. Мінекей тағы да Қабылан Көкпар командасын шабандоздары Серкені алуға әрекет еткен болатын, бірақ тақымына баса алмай қалды. Бұл жерде Тілек Орманбетов Серкені көтеруге әрекет еткен болатын. Қожамқұл Көкпар командасын шабандоздары көтерді. Шемірдегі жатқан Серкені. Мінекей қазір тақымына дұрыстап басып алған шабандоз лебедерді алқымдат, астындағы тұлпарын еркіне жіберген шабандоздың ойынын көріп отырмыз. Қандай тамаша суырылып шықты. Байыш Ниязов көмекке келді аға. Атақты Ниязовтар әулетінің белді шабандозының бірі Байыш Ниязов ойынға араласты. Әрине бұл Байыш Ниязовтар өте бір өзі бір жарты команда деп айтуға болады. Мені көріп отырсыздар. Байыш Ниязов бұл япончик атып тұлпарменен үлкен өнер көрсетіп жүрген палуан. Қазір осы шабуылының өзінен нәтиже шығаруға әбден мүмкін. Нәтижесі шабуыл жасамайды бұл палуан. Байыш Ниязов дейсіз ғой, бірақ Серке ойналан сыртынан шығып кетті аға. Ортада қайта әшек-пешек сайысы. Ермат Мұсаев қазір қарсылас команданың шабандозына Серкені көтеріп алуына мүмкіндік беріп қойды. Мүмкіндікті амалсыздан берді. Тұлпарын басын артқа қарай бұрған еді сол жаққа. Сол себепті сол сәтті ұтымды пайдаланған Фархат Бишекеев бірдегі ә дегеннен Серкенің тақымына басып алды. Бірақ Қабылан Көкпар командасының шабандоздары қыспақ қалды аға. Қыспақ қалған. Алғашқы тайым осыменен аяқталды Рамазан аға. Алғашқы тайым аяқталды. Қожамқұл Көкпар командасының шабандоздары шабуылға шыққан болатын, бірақ Қабылан Көкпар командасының жігіттері оларға мүмкіндік бермеді. Алғашқы таймның үздік ойын сәттері. Мінекей қазір Қабылан Көкпар командасы шабандоздары қандай салымға қол жеткізгендіктерін байқап отырмыз. Бұл жерде атап өтуіміз керек. Ермат Мұсаев, Жан Қайырбеков, Жоқи Оразбаев, тағы да Ермат Мұсаев командасын алға сүйреді.
Ардақ тағайын, Қазақстан ұлттық арнасында көкпар бағдарламасы. Бүгінгі кездесу финалдық ойын. Қос бірдей Қырғыз Республикасының командасы осы халықаралық турнирде Асанбай Асқаров атындағы жарыста топ бастап алға шыққан болатын. Мінекей қазір кездесіп отыр Қабылан көкпар командасы, әзірге топ бастап отыр. Сонымен қатар естеріңізге тағы бір мәрте сала кетеміз, бүгін біздің студиямызда қонақта көкпардан мемлекеттік жаттықтырушы, Қазақстан Республикасына еңбек сіңірген спорт қайраткері Рамазан Сәттібаев. Рамазан аға, жалпы шабандоздардың ойын өрнегі, Қалан көкпар командасының жігіттері намысқа тырысып бірінші орынды иеленуге бар күштерін салып жатқан сияқты. Топарлардың шабысы, шабандоздардың шеберлігі басқаша. Әрине, мінекей біздің өзімізде мінекей осы үлкен бір таңданыспен отырмыз. Осы Қырғыз екі командасының осы жарысқа келген дайындығы ерекше. Бұл жердегі көкпаршылардың қимылы менен астындағы аттарының да дайындығы бір-біріне өте сәйкес. Қарап отырсаңыздар, бұлар әлі тағы да бір ойын ойнаса да осы ұшқандай ештеңесі кете қоймайтындай жаңағы үлкен дайындық үстінде екен. Бірақ қанжетқан менен ол жануардың аты жануар, оны олай қинауға болмайды. Біздің бұл көріп отырған мынау көрінісімізде, мынау ойынымызда Қырғыз командасының өте жоғары деңгейдегі дайындығын көріп отырмыз. Тамаша. Мінекей қазір кіші үлкен шеңберге тасталған Серкені бірінші болып Ұрмат Мұсаев көтеріп алды. Серке ойын алаңы сыртына шығып кеткен болатын, соған байланысты ортада жекпе-жек сайысы ұйымдастырылды. Ұрмат қалай қылар екен? Қазір командалық әріптестерінің көмегімен шабуылға шығуға әрекет етіп жатыр. Қожамқұлдықтар алдарын қақпайлап шабуылға шығуына мүмкіндік бермей жатыр аға. Десе де қазір мінекей Қожамқұл көкпар командасының шабандозы Жышан Қайырбеков қазір Серкені алып алып, мінекей қазір командалық әріптесімен қазандыққа тастады. Ракетамен. Ракета атты тұлпарын бөкен қабақ тұлпар екен бұл жерде аға. Бұл жерде Жышан Қайырбеков тамаша ойын өрнегін көрсетті. 1982 жылы туған, тұлпары ракета. Қырғыз Республикасы Ыстықкөл облысының тумасы, көкпардан спорт шебері атағын иеленген шабандоз. Ойынның 23-ші минутында салынды болды. Серке Кішенберге тасталынды. Мінекей қазір Қожамқұл көкпар командасының шабандоздары Серкені іліп алып кетуге әрекет етіп жатыр. Қалай қылар екен? Екінші таймындағы тартысты болу шарт қой ендағы. Әрине, финалдық ойын болғандықтан бұл жерде есеп мүмкіндікті қолдан бермеу керек. Мінекей қазір Тимур Молдақұлов қазір шабуылға шықты. Өзі он тақымына басып алған, қараңызшаға жеке дара суырылып Серкені алдынаға көтеріп алды. Дұрыс. Палач тұлпары да мінекей есіне ыңғай беріп тамаша Серкені дұрыстап тастауына мүмкіндігін жасады ғой Рамазан аға. Не деген лақтырыстар мінекей. Біздің Ақылбай Манкеевтің осы тастасы бірден бір екеуінің ұқсастығы бар мінекей. Әр командада да бір біріне ұқсайтын ойыншылар бар екенін көріп тұрмыз қазір. Тамаша. Қырғыз Республикасы Ыстықкөл облысының тумасы, Қырғыз Республикасында көкпардан спорт шебері атағын иеленген Тимур Молдақұлов келесі салымға қол жеткізді. Тамаша, бұл да бір шеберлік қой. Бір қолмен көтеріп білектің күшін мықтылы қояға. Ойынның 25-ші минутында палач тұлпарымен салды. Тамаша. Кішенберге састалынған Серкені қазір шабандоздар бір минутың ішінде көтеріп алып өздерінің шеберліктерін байқату керек. Мінекей қазір төрешін сықырығы Қабылан көкпар командасының шабандоздары әдегеннен Серкені көтеріп алуға әрекет етіп жатыр. Оның ішінде мінекей қазір сол осы Қабылан көкпар командасының топ бастауына үлесін қосып жүрген шабандоз. Мінекей көріп отырсыз, Бақтияр Талайбекұлының тақымындағы көкпарды Месси, атақты Месси, қырғыз қазаққа бүгінде үлкен әңгіме болған, мысал болған Месси. Мына мінекей қараңыз Мессидің орнынан қайтқыштығын, басының қайымдығын. Міне көріп отырсыздар, Месси қалай ойнатып, мінекей көріп отырсыздар, қарсыластарының арасыменен ауаша өтіп
мінекей қарсыластың қазандығын бетке алған Месси мен Бақтияр. Бақтияр Талайбекұлы бұл жас шабандоздардың бірі. 1991 жылы туған, жасы небәрі 22 жаста. Десе де бірақ Көкпарды өз елінде осы халықаралық турнирлерде топ басып жүрген шабандоз мінекей қазандыққа жақындады. Тамаша! Бақтияр және Месси. Бақтияр Талайбекұлы. 1991 жылы туған, тұлпары Месси, Қырғыз Республикасы Ыстықкөл облысының тумасы. Көкпардан Қырғыз елінде спорт шебері атағын иеленген шабандоз ойынның 27-ші минутында салынды болды. Тамаша! Бақтиярдың шеберлігі. Жарайсың Бақтияр мінекей. Енді есеп аға 7-1. Ойын тағдыры шешілді. Мынау Қырғызстан Республикасының шабандоздары алғашқы таймнан бастап Қабылан Көкпар командасы алға өздерінің шеберліктерін байқатып, мықты екендіктерін байқатып жатыр. Бірақ әлде уақыт бар аға. Әлі 12 минуттай уақыт бар. Енді 12 минуттың ішінде шабандоздар қандай ойын өрнегін көрсетер екен? Бұл үлкен ортадағы үлкен есеп. Мен байқап отырмын, 7-1 деген есеп, бұл үлкен есеп. Сондықтан енді қуып жете қою екі талай шығар. Ал қуып жеткен күнде де тек қана сол бірақ қазандыққа ойнау керек. Бұл жерде Қожамқұл командасы қазір барын сырып қойып, тек қана бір қазандықтан сол серкені шығармау керек. Сонда ғана бір тең ойын әлдемесе жеңіс болады деп ойлаймын. Қалған уақытта бұл уақыт қиын. Қабылан командасы сондай бір еркін қимылдап, сонда еркіндікті алып алған, мына жерде көріп отырсыздар. Тек қана енді қазандықтарын қорғап, жай ғана тұлпарларын суытып жүре берсе де олар ұтылмайды дейсіз ғой аға. Енді сондай бейғам жүруге болмайды дегенмен де бірақ қорғаныста болады ғой. Бірақ Қожамқұл командасының мына қимылдасымен Қабылан командасын алып қоюы екі талай. Түсінікті. Мінекей қазір Қожамқұл Көкпар командасының шабандоздары қазір қазандыққа жақындады. Серкені тастауға әрекет етіп жатыр. Мінекей жоқ. Абдырап, бұл осының өзі мінекей абдырап сасқалақтаудың мәнісінің некенін көріп тұр. Қазір осы жерде ойыншылар тақымындағы серкені лып еткізіп суырып қазандыққа тастай салудың өзіне де мүмкіндік туып еді, осының өзін пайдаланалмай еді. Бұл жерде шабандозбен шабандоздың әлсіздігі, шабандоз әлсіздігін байқатып қойды ғой. Әрине, дайындық. Байыш Ниязов қазір серкені тақымына басып алды аға. Байыш Ниязов. Ниязовтар бұлар екілеп тастауға мінекей келіп жекпе-жек тастауға әбден машықтанған палуандар, бірақ дегенмен қарсыласың мінекей айтқанша болған жоқ, мінекей қандай болды. Байыш Ниязов осы Ниязовтар әулетінен белді шабандоздарының бірі, осы тана тартып талай бәсекелерде топ бастаған шабандоз. Япончик атты тұлпардың егесі, иесі сол тұлпарды өз баптап осы көкпарға жаратқан шабандоз. 1983 жылы туған, Қырғыз Республикасы Шу облысының тумасы. Көкпардан Қырғызстанда спорт шебері атағын иеленген шабандоз ойынның 30-шы минутында салын салды. Әлі 10 минут уақыт. 10 минут уақытта талай өзгерістер жасауға болады. Бірақ тәуекелге бел байлап оған ойын көрсететін Қожамқұл командасын қазір тағы да көре жатамыз. Қабылан Көкпар командасының шабандоздары ойын басталғалы бері ә дегеннен шабуылды күшейтті. Өзіңіз Рамазандағы байқап қарасаңыз осы ел біріншіліктерінде ел чемпионатын топ бастаған Қабылан Көкпар командасы осы халықаралық турнирдің ерекше ойын өрнегін көрсетті. Еліміздің мықты деген шабандоздарын тізе бүктірді. Құлагер Көкпар командасымен кездесіп, әулие атамен де жолықты. Барлығында өзінің мықты екендігін байқатты. Енді бұл Қабыланның бұл ойынға тас түйін дайындықпен келгендігін аңғартса керек. Бұл командалардың мен байқап отырмын, ең бірінші дайындағандары астындағы аттары болды. Аттар бұл жерде ширақ қимылдап және жеткізбей кетіп жатқан жағдайлар бар қазір. Тұлпарлардың дайындығы мықты ғой. Тұлпардың дайындығы мықты. Сонымен бірге тек қана тұлпардың жүйріктігі емес. Мына жерде мінекей тағы жекпе-жек ойындарды көріп тұрмыз. Фархат Бишекеев пен Ұрмат Мұсаев екеуі кәнігі сыралғы өз елдерінде, өз жерлерінде бәсекелесіп жүрген екі команда, міне Қазақстан жерлерінде де өнерлерін көрсетіп жатыр.
Құрмат Мұсаевтың астындағы БТР атты мінекей қасқа тұпар. Бұл БТР тек қана бір қара күштің ғана есіміз өте айлалы ақылды тұлпар жаңағы. Осы қарсылас қай жағынан келген күнде де өзі мінекей көріп отырсыздар. Жүрді жекпе-жек төреші мінекей екеуін бір-біріне қарама қарсы қойып, қазір екі қарсыласты жекпе-жекке шыққан. Содан кейін барып ойынды бастау керек. Түсінікті. Бұл жерде енді қазір шабандоздардың шеберліктерін айта кетуіміз керек. Ермат Мұсаевты осы команданың алға шығуына өзінің үлесін қосып жүрген шабандоз. Бұл жерде ойын ережесі бұзылды. Әрине, жекпе-жек болып жатқанда мінекей бұл ойынға араласып кеткен екен. Яғни шеңберге кірген ойыншыға, екіметтік қаранарға. Ахмар Иманбеков ойынға ерт араласып кеткен екен. Қожамқұл Көкпар командасының шабандозы. Жекпе-жек сайысы қалай болар екен? Екінші жекпе-жек сайысы Сырғақ Ноғайып пен Қияз Ниязов шықтаға. Сырғақтың да бұл ойынға дайындығы жаман емес, бірақ Қияз бірінші болып Серкені жерден көтеруге еңкейіп ұмтылыс жасады. Тамаша, мінекей қазір Қожамқұл Көкпар командасының шабандозы бірінші болып Серкені көтеріп алуға әрекет еткен болатын, бірақ тағымы бостау болды ау деймін Рамазан аға. Қарсылас мінекей қарсылас команданың қорғаушысы соғып, мінекей Серке жерге түсіп қалды. Ол толық тағымына басығып үлгермеген еді Серкені. Серке тек қана жай қолында кетіп қаратқан. Мінекей өзімізге белгілі 11-ші нөмірлі біздің Белек Мақаев жаңағы мінекей Серкені жерден көтеріп, қайтадан мінекей осы ойын алаңына шығып кеткен. Фархат Бешекеев пен Нұрмат Мұсаевтың тағы жекпе-жегі екі белгілі палуан мінекей. БТР әлі тың аға. БТР бұл осы тек қана жекпе-жег үшін ғана дайындалған ат. Шеңберден алып, қарсыласқа, командаласқа беріп, не болмаса өзі қазандыққа алып барады. Қалған уақытта бұл ойын қараласпайтын тұлпар тек қана жекпе-жекке ғана шығып қайтадан орналып тұрады. Тамаша, мінекей Ермат Мұсаев тақымына толығымен басып алды Серкені. Қазір тұлпарын басын бір мәрте ұршықша айналдырып шабуылға шығуға әрекет етіп жатыр. Қалай қылар екен? Мінекей қазір оң тақымына басып алды. Қазандыққа жақындады, қалай қылар екен? Командалық әріптестерім бұл жерде. Тұр мінекей, бір жерде. Командалық әріптестер тосып тұр, командалық әріптестер ойыншыларды бөліп ыдыратып әкету керек. Мінекей осы бетте қорғанып және шабуылдап қазанға Серкені лақтырып әдірсін мінекей. Бірақ Қожамқұл Көкпар командасының шабандоздары, қорғаушылар оның ішінде бұл салымды авторы атануына Ермат Мұсаевқа мүмкіндік бермеді. Бірақ Серке ойын алаңы сыртынан шығып кетті. Орнында қайта жекпе-жек сайысы. Осы ойын басталғалы бері өздерінің шеберліктерін байқатқан Фархат Бешекеев пен Ермат Мұсаев қайта ойынға араласты. Қалай қылар екен? Екеуінде мінекей тең палуандар, бірақ мінекей БТР-дің бұл жердегі қимылы ерекше атауға болады. Мен көріп жатсыздар, БТР-дің өзінің аяқ алысының өзінің жаңағы жерде қасқая қарсы тұруы, қарсыласын итергенде сонда мінекей жатып итеріп жатқан жаңағы қарсыласының өзінің тұлпарын жаңағы өзіне келгенде мінекей көріп отырсыз. Құрмат Мұсаев бір сәл ғана сәтті пайдаланды дағы Серкені алып өзінің тақымынан бірақ тоғытты. Тұлпар төрт тағандап тұрып алып байқап қарасаң жақындап қызбай. Бұл да шеберлік қой аға. Бұл өзі қарсылас тұлпарының қандай қимылын болсын, соған өзін қарсы қоя білетін тұлпар. Бірақ Серке ойын алаңы сыртынан шықты. Серке ойын алаңы сыртынан шығып кетті. Ортада қайта жекпе-жек сайысы ұйымдастырылады. Қияз Ниязов пен Айбек Шолпанқұлов болды ойынға шықты. Айбек Шолпанқұлов өзіміз красавчик деген мінекей тұлпарменен
Қияз Ниязов өзінің қорысымен өнер көрсетеді. Бұл екеуі де мінекей жекпе-жекке шығарылған палуандар дегенмен де Қаблан Көкпар командасы шабандоз бірінші болып Серкені көтерді. Аттарын емес өздеріне сеніп жүрген палуандар бұлар. Білектің де күші керек қой бұл жерде Рамазан аға. Бұл күшсіз әрине ештеңе болмайды. Сол күшке әкеліп ептілікті кішкене бас. Мінекей мына жердегі ойынды көріп отырсыз. Өте өрескел ойын. Өте өрескел ойын. Ойын ережесін бұзды ғой. Ойын ережесін өте қатты бұзды бұл жерде. Бұл жерде төрешінің қазір қандай шара қолданатынын көруіміз керек. Еңкейіп атқан. Серкені көтеріп алайын деп жатқан шабандозға кері әсерін тигізді. Келіп, екпіндеп келіп соқты. Төреші қалай. Бірақ ойын уақытында аяқталды екен осы сәтте. Тамаша Рамазан аға өзіміз көріп куә болдық. Мемлекет және қоғам қайраткері Асанбай Асқаров атындағы халықаралық турнирдің жеңімпазы Қырғызстан Республикасының Қаблан Көкпар командасы бірінші орынды иеленді. Ал Қожамқұл Көкпар командасы екінші орынды місе тұтты. Ал бұл халықаралық турнирде оңтүстік Қазақстан облысының құлагер командасы үшінші орынды иеленді. Құттықтаймыз аға. Көп-көп рахмет. Мінекей шабандоздарымыз да өздерінің шеберліктерін байқатты. Рамазан аға енді осыменен Қазақстан ұлттық арнасы Асанбай Асқаров атындағы халықаралық турнирдің кездесулерін аяқтайды. Мінекей өздеріміз куә болғандай, бұл кездесуде, бұл турнирде Қаблан Көкпар командасы өздерінің мықты екендіктерін байқатты. Рамазан аға, студиямызға келіп өзіңіздің пікіріңізді білдіргеніңізге үлкен рахметімізді айтамыз. Әрдайым көкпарда тұлпарларын сүрінбей қазақ шабандоздарының жұлдызы жарқырай берсін. Көріскенше күн жақсы дейік. Құрметті ағайын, мінекей қазір қос бірдей команданың екі тайым бойы өздерінің өнерлерін көрсеткен үздік сәттерін көріп отырсыздар. Қаблан Көкпар командасының шабандоздары бұл жерде ерекше атап өтуіміз керек. Нұрмат Мұсаев, Жан Қайырбеков, Жоқи Оразбаев, Тимур Молдақұлов, Бақтияр Талайбекұлы өздерінің салымдарымен, керемет салымдарымен командасын алға сүйреп шықты. Сонымен қатар Қожамқұл Көкпар командасының шабандоздары да осалдық танытпады. Бұл жерде Рустам Тыналиев пен Байыш Ниязов ерекше көзге түсті. Құрметті көрермендер, мінекей халықаралық турнир осыменен аяқталды. Сіздермен бірге болған Қазақстан ұлттық арнасы спорттық бағдарламалар шығармашылық бірлестігі және мен комментатор Нұрсұлтан Құдайбергенұлы. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын ағайын.